Салем, достар, сахнада ән айтып, көрімендерге шаттық сыйлайтын кейіпкермен таныстырайын. Мариям жағыр деген орыс қызы, 16-17-ге келген кезі, қазаққа дұдар деген ғашық болып, сондағы Мариямның айтқан сөзі. Ән маған көрермендердің құрметін сыйлайды, және де мен де оларға шаттық, нұр, әнде мейірімділік, жылулық сыйлаймын. Тәуелсіз бейбіт ел, нас қоңыр, дударай деген әндерді білемін. Дударай, дудым, бір сен үшін тудым. Шіркін ай, дударай, дудым. Өнер бұл қаннан келеді дейді ғой, ата-анамыздан, бұрыннан келе жатқан. Соны өзім байқаймын, Санжардың анасының өзінің бойында осында бір өнер бар. Өнерім бір кішкентай тамшысы осы баласына да ары қарай жалғасқан сияқты. Иә, сол өнерменен талай жерді тамсандырып, талай жерге ән салдырып жүрген Санжарымыз. Ерекше қабілеті берген тапсырманы дер кезінде орындағанын жақсы көреді. Айттың бұл дереу соны орындап, барып орнынан тұрады. Ананы орындап болмай, орнынан қозғалмайды. Екінші тапсырмаға қимылдамайды. Тек қана сол тапсырманы қалай орындайды, орнынан. Мен болдым, мен дайынмын дейді. Ал егер өз түсінбей жатса, жүгіріп келіп, ыңғайсызданып, ұялып, жасқаншақтанып деген жоқ. Керісінше, ұялмай, еркін ішіндегісін айтып, маған айтыңызшы, мына жерді мен былай тартып едім, мынаны былай айтып едім, болмай қалды. Сіз қалай тарттыңыз, деп қайтып келеді өзімізге. Сол лирикалық әндерді жақсы көріп. Енді мен ойлаймын, анасы да айтады, кішкене бір ойнақ әндер берсеңізші дейді. Ал баланың келбетіне қарап, ойнақ әнді берсем, алып шыға алмайтын сияқты. Бір рет бердім ойнақ әнді, енді жеңілдеу, ақбұлақты. Айтып тұрып, күліп, өзі қайтып, маған болмайды екен деп өз айтады. Онда сен сол эстрадамен болмаса, сол әнді домбырамен айтып үйренші дедім. Мен жазғы демалысымда сол ақбұлақты үйренемін. Сізге аптасына бір рет барсам бола ма дейді. Кел дедім, бір рет келсең де кел. Жазғы демалысын өзінің маған сол домбырамен үйренгендікі ән айтқысы келіп жүр. Күйдің орны бір бөлік, әннің дәстүрлінің орны бір бөлік. Сол дәстүрлінге қарай кішкене домбыра тартқан баланы бұрсам деп отырмын. Дауыс бояуы жақсы, өте сезімтал, әуенді сезінуі, қай жерде қандай нюанстар бәрін біледі, қай жерде қалай оны ұстау керек, қалай бір дыбысты жоғарғы дыбысқа жеткізу керек, оның бәрін өзі орын-орымен айтып бере алады. Сол бір ерекшелігі дауысының. Бояуы да жақсы, қоңыр, өте бір құлаққа жағымды естіледі. Қатты ашы емес, қатты баяу деп айтуға болмайды. Қоңыр дауысты. Күйінде тілі бар дейді Санжар аға. Ендеше тыңдайық. Бір жылдай болып қалды шамасында. Бірақ оның өзінде де көп күйлерін меңгеріп алдым. Күйді 8 жасымнан бастап білемін. Ән айтқаннан кейін домбыраның да маңызы болғандықтан мен де күйге әуесқой болдым. Сондықтан да мен бірнеше күйлерді үйрендім. Домбыраны алғашқы келгенде маған келді. Бір-екі рет төмен жоғарын қақтық. Сосын бізде арнайы домбыра үйірмесі болды. Сол жігітпен сөйлесіп, ұстазымен сөйлесіп, сол жаққа қарай ата-анасымен бірге
сол баланы арнайы жібердік. Өйткені домбыраның өзінің специалисті болу керек, өзінің мамандығы болу керек домбыраға да. Сосын өзінің мамандығына барсын, өзінің маманынан үйренсін. Нөлден бастап, менде нөлден бастап әнде жүр, енді домбыраны өзінің ұстазынан үйренсін деп домбыраны бердік. Бірақ домбыра арнайы мектепте өзі кішкенте 5-6 балалар бар, өзі келіп тұратын, қызығушылық артып. Соның арасына келіп отырып тұрады. Аптасына екі рет, бір рет келіп, анда-санда балалармен бірге оркестрге қосылғысы келіп, ынталанып алға қарай ұмтылады, бірақ әлі кішкене жас ерекшелігі жетпей жатыр. Жоғарғы деңгейдегі күйлер тартуға жас ерекшелігі төмендеу. Өскенде әнші, домбырашы, полицейде болғым келеді. Олардың ішінде ұнайтыны маған ән. Республикалық байқаулардың бәрінде бас жүлде бірінші орындарын иеленіп келеді. Одан кейін көбінесе бізде мәдениет үйінде үлкен іс-шараларда, кез келген іс-шарада өзінің әртүрлі әндеріменен әндерін айтып тұрады, шақырту алып тұрамыз. Соңғы барған байқауымыз біздің Ташкентте болды, сол Ташкентке барып өзінің өнерін көрсетіп келді. Өнерінің өрсіген ән айтып, домбыра тартып үйрендер. Сау болыңдар!